Тоқтан, Сабитка, ядымның берді бір суа зор валай. Дедім сөхбәтіні бөліп. Хәр яды бір мәсуліет тепіліп тұрши, мені қызық тұрып қойды. Бұндақ мәсуліет жалық, Мәмтілі әпәндінің тәрбейсідің боғалықын білімен. Әмма қызықыдығыным, бұ еңі Түркия марыпының тәсірдің мәнбәлінген мұғандық? Яқ, деді Сабит әпәнді кәскен рәт қылып. Бұ тәрбия динни мәнбә қылған. Пайғамбар әхлақы. Хәр бір мұсылманның пайғамбар әхлақы білен әхлақланышы ұмуми тәләп. Чүнки Аллахның ахырқы әлчісі болған Мұхаммед саллаллаху алейхи вассалям инсанларның рәхбері, ұстазы вә үлгісі. Оның қылғыны дәк қылыш, оның дегіні дәк қылыш сүннәт бойынша іш қылғанлық болды. Бұл жауап бір аз менің күтмеген ерімден шығып, мені хайран қалдырды. Динда хақиқатан өгінішке тегіш нұрғын нәсі бар еді. Диннің бүгінгіше біздің түшенгеніміздегі еместігі анық көрілуге бастаған еді. Сабит хикаясын кәйген ерден давам қылды. Монғолдың ісімін сордым. Ойлымыға едің о. Ясугай, деп жауап берді. Вах, ісіміңіз қалтыскен. Чингіз ханның дадысының ісімін қойғанынан қарағанда, Чингіз хан білен бір қабиледің мұ, я? Сіз қандақ білісіз? Хайран болды. Ау, екі ұйғырым хайран болышып. Бұл хақның өтмішлерінің мұ білемсіз? Дейісті. Қысқысы, мен шуның білен монғолды хөрмет тұйғысы ұйғынып, маған құлақ салдырған болды. Менің бұл ердегі мәсулиетім дегенім, бірі оны хидаятке дәуат қылыш мәжбүриетім. Яғни бірі мұсылман айлада туылып, кейін намазы ташлап өткен ау хикаяларын қайтадан тоғры жолға қайтырып келіш еді. Олар динің неме десе, ислам дейдіған болсын ма, бұл пәкәт мұсылман ата-анадан туылғанлық үшін дейіліп атқан кеп. Әмма мұсылманлық мирасқорлық шәкілдегі мадди мүлік емес. Өзі тілі білен иқра қылышы вә ділі білен тәсдиқ қылып шәрт болған идеологиялық құқым. Мәселен, өткен әсірдің ақырлардың ашкүнләгіче Қашқа, Яңса, Якенләде шевет миссионерлері христиан дині тақытыш үшін ұрынып келішті. Уланың қылып атқыны бұ діннің хақиқаты білен кішілерні қайыл қылып етірап қылдырыш болмастын, кәмбәғал, мұхтаж етімләні пұл білен алдаш шекілде боғашқа үнімсіз болып келді. Бұ әрекет дин тақыты іштегендің көрі күлтір топы үшін тараптар көпейте іштеп орынышыдыр. Шуңа, ұлағы кішілерінің христианлыққа хақиқатан қайыл болыш болмастықының пәқі жоқ. Пәкәт, мен христиан болдым дейшіла күпайы. Әмма ислам ондақ емес. Исламды ондақ ағызыдылы деп қойыш күпайы қымайды. Ченділіден қайыл болыш лазым. Шоңлашқа, зорлаш, алдаш вастылары қолынылмайды. Құранды еніқ қылып, динді оныңға кірішке зорлаш жоқ дейілген. Бізнің кейінгі әсірлердегі әждатларымыз ұшыраған бәхсізліклерінің түп сәбәбі мұ манышындақ, мирасқорлық типідегі мұсылманға айлынып қағалықы. Диннің махиеті де атқан хақиқатны тонымағалықы, ішіден тәсдиқ қылмағалық үшін болды. Ондақ болмысыйды, сүліклер өзлерінің көз қарышыны раст қылыш үшін капырланы вәттен тұпырықығы башылап келіп, өзгі оқшаш мөмін халықны қырғын қылдырмайды. Зоғзуңтан қошылдырыны чажан құрып күту амайды. Чүнки, ислам әқейдісігі көрі, капырла мұсылман тұпырықығы бір қадам басқан минуттын башылап, әр аял мұсылмаллаға джихад бәріз болуды. Оның үстіге бұ шындақ бәрізге бала атысыдың. Қызметкар хожайынының, аял ерідің сорап олтырмай жәңгатлын іш керек. Хақиқи мұсылманның тұпырықы еч қачан мұн қарыз болмайды. Чүнки етіқадымыздың әң түпке принциплердің бірі Аллахқа шерік қошмаслық. Әгер біз бір инсанға құллық қылсақ, оны құда қылып алған, Аллахқа шерік қылған болып қалымыз. Бұ дегенлік, бәнді пәкәт Аллахның лұқылы. Бұныңдың башқа бір құллықты тән еліш мүшіреклық болуды. Растыны десем, менің рухи дүнияым астын үстін боп кеткен еді. Әмді суалларымны вақтыда сорвамсам, баған сірі сорайдығаларым көпейіп кетсе, баштикілері ұндылып кетеді. Шуңа оның хикаясыны бөлішке мәжбүр болдым. Кечірон Сабитқа, сөзіңізді бөлдім. Бүгінгіче меніңлі әмес барлық зиялыларының түшенчісі бойынша бізнің барлық бәхсізлігіміздің сәбәпчісі дейіндік. Дейін бізге әммегі сәбір қылыш, әммегі чыдашын тәлқын қылыш білән. Зұлымлағы чыдашқа өгеткендік бір тәсірат ба еді.
Әмма шу анда сіз тамамен башқы бір түрлік идеяны отырғы қойып, мені бәк мәйран қылдыңыз. Бұ дәу атқыныңыз әқиқатан раст мұ? Біздің үлгіркі түшенгелеріміздің расты білән ялғыны нәді? Бұ, динні қандақ түшендіріш, қандақ түшініш жәттік чатақ. Әргіз мұ, диннің күнахи әмәс. Мәсілән, сіз дәу атқан әмі азап оқып әтләге, зұлымғы сәбір қылыш мәсілісі тамамен хата түшендірілген. Әмілетті сәбір, сабат білән бір елтізден чыққан сөз болып, чидам, ғайрат, мәзмұт тұрыш, тирәжеш мәнелерді. Бұ, залымның зұлымығы чидаш мәнісі де әміз. Өз ғайысығы етіш елі деке қиыншылықлағы чидаш, тирәжеш вә қылчы мұсылжымастың мәқсәтке етмегі чү бошашмасылық деген мәніде. Яна зиялилады шүкір қылышқы қартаму, ашындақ сәзгүрлікі ешіп кетіш муамелісі ба. Шүкір мүшіндақ тәтір түшінілген вә түшендірілген. Шүкір, Аллахның бәйген нимәтлерге рәхмәт етіш мәнісі де. Әргіз му, залым ұрсу му шүкір, зәр зоқым егісі му шүкір қылеш дегелдік әміз. Өкімір Алла, динні сүйістімал шәкілді пайдалынды. Бұ, тарықтың болып келіватқан бір ұқым. Ленин шындақ деген әміз му? Жими әзгүч сыныпның әр қандықы өзінің өкімір Аллықыны сақылап қылеш үшін екі іздімай функциеге мұқтаж болуды. Бұның бірі жаллат функциесі, яны бірі поплық функциесі. Жаллат езілгүчілерінің қарсылықыны вә қозғыланғыларыны бастырды. Поп езілгүчілерге тәсәлі берді. Ұлаға сыныпи хөкімраллықны сақылап қалы шәрті астыда азап оқыбәт вә құрбаллықны азайтышынан кәлгүстіке мәнзірісіні тәсвірләп берді. Шының білән ұланы мұнда хөкімраллық чыдашқа дәвәт қылыды. Сізнің аңлығыныңыз әзгүч сыныпланың поплір тәріпідің, халқы хөкімраллыққа көндіріш үшін қылынған тәлқындың ибарат. Бұны диндеп түшенгеніңіздің өзі әң чоң бәқсізлігіміз. Худди ашу хөкімран сыныпла өзлерінің хөкімранлық ихтияжы үшін диндің сүйістімал шекілінді пайдаланғандай, ашу сияси кенғашының поплері динні бұрмылап түшендіргендей, сіз мұ өзіңіздің сияси тәшәбусларыңыз ұйғылаштырып түшендірмей ватқансыз? Яни, ашу сәбірінің зұлымғы чыдаш әмәстікі деймісіз деймінің? Сіз Құранның тәржімісін оқып атқан вақтыңызды ұшыратмадыңыз ма? Бәлкім, диққат қылмай өтіп кеткенсіз. Шындақ бір аятны сәбір хақыдық шәрхімге дәлел қыла алаймын. Ұшырған зұлымға қарсы тұра алайдыған Аллаға, Аллаһның хузурындағы сауап техімі қатта, техімі бақи. О, менің Құранның тәржімісін оқышқа башлағанымды қандақ білдікіне, деп бәк мәйран қалдым. Ау күні оның бұл мәузуды дегенлердің юзім қыздырып, дәрхал кітапханыға беріп, тәржімені сетивіліп оқышқа башлаған едім. Әмма бұны оныңға айтмаған тұрсам. О менің сөздерімнің ораны деке дини терминаны ішлетішімді көрілген, біліне білінмәс өзгірішке қарапла бұны біліп алған мұды? Нәқадар зіл адам ә бұ? Ислам деке джихад ұқымыны қандақ түшендірісіз. Оны ұрышқымарлық ноқтысыдың түшендіргелерін аңлап келіп атымыз. Джихадның пәрізлікі деке тәхірсізлік бұл шәрхиелешін тәстіқламды неме? Яқ, кәскен түрді яқ. Ислам тенішлік дейіні. Ислам тәшәбіс қылып атқан джихад ұжымны әмәс мұдапияны асас қылыды. Диққат қылмадыңыз мұ? Әдістә джихадның тәхірсіз пәрізлікі тәкітләнгенде бір шәрт қошылған. Капырла мұсылман тұпырқығы бір қадам елісі білен. Бұ демәк, о тәжауыз қылмаса, сән тәжауыз қылмайсын. Құран дегені тәжауызшылық қатылдықты мұ яман деген аятларын көрісіз. Яна ұрыш тоқты түшіне, сөлхей қылышын тәләп қылыдыған капырлаға тәкірар хүчім қылыш. Зұлым селесінің гұнақлыққа хақыды мұ аятлар ба? Ислам хаққымызды қоғдашқа тұйғын, сәзгүр болушымызды, инсанлық, халипілік ролымыз, сүптімізді сақлашқа сәзгүр болушымызды, құллыққа, һәргіз мұ тән бәмәстікімізді тәлқын қылыды. Көпінші кітаплада диннің ролы хаққыда кішілен рухи жәһәтті құл қылыш вә бұ арқылық өз қанының тойғызуш деп түшендірді. Бұ техімі беймәні. Коммунистланың динні яман көстіш үшін тоқыған төхмәтлердің бірі. Аллах Құранда хақ ниет күзгіні үшін хақ тәләп қылмайдығыллаға әгішіңла деген тұрса. Болды, хикаяңызды давам қылын. Бұ хақта көп суалларым болушы мүмкін, кейінені сораймын. Дедім разы мәлік білән. О, сөзін давам қылды.
Hemralarım bilen yakınlıkımız hasıl boğandın ki uladın türmüge taşlanış sebeplerini sordum. Uçaklarda türmüge kireş hiç kanda kanuni tertiple boyucu bulmaydı. Bire emeldar mı közüge set görüngen Adem'ni tutkun kılıp kamakka alalaydı. Birer yalgan məlumatını yazıpla o Adem'nin ömrünü zindanda tügütü vitaylaydı. Hazır mı o Uyğurlar üçün bu cihetli bək özgürüş boldu deyip karmayımın. Benimdeki biçara tutkullarının halı mı bunundan başkaca emezken. Gep navutmay, Moğol'nun keçmişinili misal bəsəm yeter. Xitaylarının atlıq əskərleri üçün atselikini əməliyleştiriş üçün yaylaqı çıqqan bir Xitay ofisdir, yaysugay bilən at çepişti bəsleşib baxmaqçı bubdu. Otturda xili çoğun geplə, lapla bulub ötkənlik qılıdı. Lekin Xitay yaysugaydın yenilib bəkmi osal bubdu. Bunun açıqığı çıdımağan diye Xitay onu şu yadılı tutup heyde bəkitibdi. Aprib, xotun sumbuldiki saqçıxanığı tapşırıb beribdi. Günahi haqqı da hükümetini ağdırış qorunğan, şayık topluğan digendek ağızıqı kəyelli gəpini qıp qoyubdu. Saqçıdikilə bu məzmunu texmi konkretlaşdırıb, canlıq şəkildi bir material təyya qılıb, yuqırıqı sunğan ikən, onu bək mühim siyasi məhbus hesablab, ürümçüge yollab beriş tələb qılınıbdu. Manışındaq, esil güç xalıqdan ceni oyun çıx deyən gəp. Künlə və tünlə boyu işçiki qulublanğan kiçikkini bir boşluqda hayatının yıllarını keçirişini təsavvur qıp baqqan mıydınız? Bundaq solunub olduruşunun nə qədər zeyrikişlik, nə qədər canlı qiynoğu çikərlikini düşünəlişiniz mi mümkün əməz? Yıllar boyu əni şu kiçikkini boşluqda oxşaş məşğulat, oxşaş adəm, oxşaş hərəkət, ses qava, kün nuru düşməkdiğən yerim qaranğılıq içində oldurub küllərini keç qılmaq. Tünlərini tan at quzmaq. Hər günü bir qeytim tayaq yiyib taladi yaşıqandın mı yamaraq? Bundaq buruq durum muhit. Nurğun adəmləni saran qıp qoysa, nurğun adəmni salamətlikdən məhrum qıladı. Ruhi cəhətdən məhkəm bulamısınız, tüküşüblik etsiniz. Bir maşininin hərəkətləri oxşaş təkrarlanış içinizi pışırdı. Çıdaş mümkün əməz. Mana mundaq əhvalda hayatınızda yeni-yeni məna verişini bilmişsiniz, ahvahlab təqdirinizin ağırınıb və qeydab yatıdığan bolsanız, tirik durublu, murduq ayrılıb qalırsınız. Hər ətdiyini mən Bamdat namazıdan keyin gimnastik oyun etdim. Türmədaşlarım başta xuddi mən ulağı oyun qoyub berib atqandak miyğidi gülüb tamaşa qıldı. Əpəndim, nemə qılıb atsız? Usul mikin desə texi. Bu gimnastika, tən hərəkəti. Gimnastika degen nima endi? Bədən çeniqtirish üçün qılıdığan hərəkət. Nədən tapsız bundaq yoçun qılıqlan? Qızlıq adam kəsiz. Ustazım Məmtili əpəndi öyrətgan. Məmtili əpəndi degen kim o? Mənə şundaq qılıb, Məmtili əpəndinin həyatı haqqında təsirli qılıb sözləb bədi. O adam bizdəklərinin bəxti üçün özünü qurban qılğan dedim. Acayip işdə bu. Bir adam bizni də ölsə, amma biz onu bilmisək, tək onun qılğan işinin rastılı biz üçün boğunlu mu düşənmisək, biz mu adam boptumuzda? Keyin, minin dərs cəryanı da hərəkətsiz yetişinin salamətliki ziyanlıq ikəllik doğrusudiki düşən düşdürüm, təsirdə mən bilən billə ulamı meni doğrab qandaq qılsam, şunda qılıdığan bol işdi. Mani şunda qılıb, iki qeyrindişimğa dini əqidi dərsi başladım. Əslədə müəllim boğunum üçün mikin dərs öz düşkü başlasamla Məhməd alışıb gitmən. Söz mən bob qalımən. Moğol dostumuz başqış boğmağan deyken, yenimizdə gepimizgi qulaq selib oldurub, bəzi də qızı qıp qalsa sual sorab qoyaddi. Mən onu dəvət qılış vəziyyətindən pişib yetilib atqallıqını nəzirimdən qaçırmadım. Biləmsiz, kapırla sual soraqsız dozaqı taşlındı. Ula birer bahanı tapsıla dozaqdan qutuluş üçün esilib baqıdı. Şundaq geppa. Kapır əni şundaq çağda, mən musulmanlar bilən arılışıb yaşadım. Amma heç kim məni dəvət qınmadı, heç kim mən haqını tonuşdurmadı. Ondaqken mənim nimi günahim ba? Dəb durub alakən. Mən şu əhvalda bizdək onunla yaqın yaşıqanla məsuliyyətdən qaçanmayımız. Bunun soraqı buludu. Bula əməz. Avı ikkəylən üçünmü biz soraqı da atılımız? Nemişke? Dinimizdə bilgənlərinin bilməgənləgi öyütüş məcburiyyəti ba? Əmdi biz üçümüz cəmaət bulub namaz oxuşqa başladıq. Bu hal Moğolğa hər gün başqıçı bir psixologiyyəli qıstaş, istikəncəgi eliş rolu oynadı. Kün seri onun sualları köpəydi.
Суалларның мәзмунедеке чоңқырлышқа қарапла, оның да исламға майырлықның артыватқанлықын ес қылып ататтым. Мен ұчағлада әрәптіні оқадар білмейтім. Шындақ босымы чамамның етіште түшендірдім. Бірінші розымыздың башлап, үчіміз тарави оқыдыған. Мен Құранны баштын хәтмі қылыдыған болдым. Мәхәлімізді Тахир халпәтті оқып, Құранны түгеткенімдің бері, бұны мен әр елі қылаттым. Шу арқылы Құранны бір қетім яды өткізіп асам, ұнтылмаслықы пайдылық еді. Рахман сүрісін оқыватқан вақтымда, әр қетім, «Фәбі әйі әлі әроббікума түкәзібән». Тәржімісі, «Сілә пәрвердігарыңланың қайсы неіметлеріні инкар қылысылы» деген тәкірар айетіні иғлам сырмай тәләппіз қыланмайтты. Ақамды кекейлен мұ есі әдәшкі башлады. Gerçi ula mənisini düşənmisim o, Qur'anın ahağındaki məndən keçmiş xatırları, beşiqə gəlgən bəxtsizliklə, ondan Allahın kalamıdan qəlbəyə pəvəs dolu vatqan təsəlli və ümid ulan yığı qıstıqallıqını səzdim. Bir çağda Moğulunun bu öksü vatqallıqını səzdim. Namazdın kiyin, onun da nemiş ki yığılıqallıqını sordum. Silə, nümidigən bəxtlik, dedi o. Бесіңлағы күн түшкенді сеғыныдыған мәбуданлаба, есіладыған, ярдам сорайдыған, еч болмағандыму тәрдіңланы төкідіған игенлаба. Аллах біздің егіміз әмес, о бүтін мәхлуқатның егісі, дедім мән. Сенің мұ иген, пәкәт сән оны тонысаңла, о сені тонуйды. Сіз менің мұсылман болушымны арзу қыламсыз, Аллах мұ арзу қылыды. Бұ қандақ кеп. Немеш ке Аллах арзу қылыды? Ондақ болса, немеш ке мені мұсылман яратмеді? Инсанларының әммісі мұсылман яратылыды. Әмма ата-анысы ұланың кейінкі итиқади жолыны белгілеп қойғашқа әр қыл өзгіріп кетіді. Инсанның фитрті де исламның ұлы ба, иманның ұлы ба. Аллах немеш ке арзу қылыды деп сорайсын, шындақ мұ? Аллах жими кайнатның яратқышысы. Пәкәт инсанлы Аллахның әң иптихарлындыған әсірі, әң мүкәммәл әсірі. Чүнкі Аллах өз рухини пөләп, инсанға хаяттық ата қылған. Шуңа адам балаларыны Аллах әң яхшы көрді. Өзі яхшы көрдіған инсанның дозаққа кірісіні Аллах халымайды. Шуның үшін һәр кімнің иман етісіні Аллах арзу қылады. Ондақ болса, инсанны яхшы көрдіған болса, немішке өзілі жәннәтке жолы өтмейді. Чүнкі бұ Аллахның хақ деген ісмағы мұхалып келеді. Яхшы яманны парақландырмастан жәннәтке кіргізуш Аллахның заты сүпәтлерге ұйғын емес. Шон Аллах бұның шарт қошып қойған. Чүнкі Аллах пәрістелігіме бәмеген ақылны, идракны, ирадыны вә ақыл парасатны ішілтіп таллаш оқуқыны бізге бәйген. Біз Аллах бәйген ниспи ирадымыз, әқлімізді ішілтіп, тоғыр хатаны айрышымыз күтілуді. Тоғырны таллышымыз күтілуді. Бізге таллаш оқуқы берілмеген болса, жәннәт дозақ деп айрылған ақырқы мәнзілмі болмайды. Ашу дәсләпті бізді жәннәтке яратқан пәті яшайтық. Әмма Аллах инсанларыны сынашны, ұланың әқліні жарай қылышны қалайды. Бұның үшін бұл панидің ібарат сынақ дүниясын яратты. Дүниядегі әр нәрсені инсанның пайдаланышы үшін яратты. Ибрат елішіміз, тәпәккүр қылышымыз үшін әтрапымызды нұрғын аламетлә ба. Бұны Құранды бізге қайты-қайты ағаһландырып, тәпәккүр қылыдыған қауым үшін бұныңды нұрғын дәлелә ба, дейді. Сіз мұсылман болушымны қалап тұрып, бір қайтымы мәнден сорап бақмедіңіз. Сенің мұсылман болушыңның өз әңдің басқа еш кімге пайдасы жоқ. Зейіні мұ жоқ? Маңы мұшу? Аллахқа мұшу? Бұ еді дини тәрғибат болуға тұды. Аңлап атысын. Аллах бәген әқлыңны ішілтіп, таллаш оқуқы өз әңді. Менің сенің қыстышымғы болмайды. Ислам чин қалып білән тоныш вә итрап қылыштыр. Маңы шында қылып, күнлерімізге Аллах мәні ата қылды. Зынданды болсақ мұ, хелі көңілік ешідің. Менің жинайтым тоғырысы да, суал сорақлы хаққыда зерікшілік қатырыла білән сізіні бі арам қылышына қалымаймен. Білісіз, түрмі дегенні, азаплашыла болудыға алықыны, оның үстіге ұқтай дегенні текімі білісіз. Пәкәт шуны қысқычы изахлаймын. Жинайтым хаққыда Насыр Ахунның чекімідің башқа, ечқандақ дәлел болмағашқа, тамамен тандым.
ve bunu xüsusi öçmellikten kılıngan böhtan dəb birli gəpti çang durdum. Sual soraqla haqqıda, soraqlağı qandaqta qabıl duruş haqqıda kamerdaşlarım qımı daim gəp ögütüp duraddım. İkinci Ramazanda, arpa axşimi birinci tərəvi gəcəb dunu atqınımızda Yasugay. Bu yıl tərəvini töt bob oxusaq qandaq dedi. Bunu allı qaçanlı kütüv atqınımız üçün heyran bolmuduq. Əksice, mən onu çekip yaxış üçün bir az sözləşişini doğurtabdım. Yasugay, dindigən, kim yengüşlü gendekli yengüşləydiğən nəsəməz. İslamğı kirişanını qarşı alımız. Amma tonuşun aydınlaşmağın bolsa yeni ögən. Amma kirib bolub yeni vasan, mürtəd bolasən. Bunu seyi kirmigəndin mi yaman? Düşünü mən, şunun üçünlə bir yıl oylandım. Yeniklik qılıdığan bolsam, buldur qoşulsa mı boladdi? Bir yıldın beri özəmli dansıdım. Könlümdeki çigişlerimini sizden sordum. Ahiri, qatdi qarağı geldim. O, ahirki kararını bəygen idi. Kamir içi tən-təniki çömdi. Şunun bilən, üçümüzden guahlıqa bilən, onu kəlimi şahadet etkuzup, sepimizgi qatduq. Onunğa Abdullah dəb isim qoyduq. Abdullah dəb isim qoyuşunuzda nimi hikmət ba? Dəb sordu o. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah diyen isimni en yaxşı isim dəb tərifləgən. Sana musulmanlarda en muhtirəm boğan isimni qoyduq, dedim mən. Künlər şundaq ötüb, 1940-cı yılığa yıqınlaşıb qaldı. Şu günləgi kəgəndə iki uyğurunu elib getişdi. Ulanı başqa kamerğa yötküdümü, qoyuvətdümü, ya ki öldürüşdümü, bu haqda heç qandaq uçur alamıdıq. Moğul bilən yalğız qelib, uzun ötmək kamerimizğa 70 yaşlardaki vicik yüzlük tungan saqal birini soladı. O çağlarda Xitaylarının mı onunçilik saqılı bolduğun boğaşqa, onun tunganlıqı ya ki Xitaylıqını bilmeyen idi. Əslində o tungan bulup, bu damullu memleketimiz təvəsidilə əməz, Xitayının Lənco ölkisi təvəsidimu xildan qısıba, maliyan cön digən mullikken.